Ең үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін судың формасы мен биіктікті жаны сүйетіндер жайлы айтамыз. Темір адам мен парапар. Шу аппаратының жаңа үлгісі жасалды. Су ысырап болмайды. Қарағанды ғалымдары сұйық затты бақылайтын көп функциялы жүйе әзірледі. Қиялға жайып фильмдеріндегі технологиялар күнделікті өмірде көрініс тауып жатыр. Gravity Industries компаниясы реактивті қондырғы жасап, адамды биікке көтерді. Мың рет естігенше бір рет көрген артық. Бірге тамашалайық. Ричард Браунинг әскери ұшқыш болған адам. Енді арқаға асатын реактивті аппарат жасаумен айналысады. Жаңартылған ұшу құралын сынап көру үшін аспа жол қолданылған. Ұшу костюмін алғашқылардың бірі болып, Gravity Industries фирмасы басшысының өзі кейіп көрді. Аспа жолдың ұзындығы 1600 метр. Сынақ жұмыстарын жүргізу үшін таптырмас алаң, бірақ оның да бірқатар кемшіліктері бар болып шықты. Мақсатым аспа жолды ұшып өту емес. Мен ақырындап жылдамдықты арттырып отырдым. Сөйтіп арқансым қатты дірілдей бастаған соң, үстіме киген ұшу аппаратын басқару қиындай түсті. Ол кезде 100 шақырым сағатқа тең жылдамдықпен ұшып келе жатыр едім. Ричард Браунинг негізін қалаған Gravity Industries реактивті ұшу аппаратын құрастырумен айналысатын көш басындағы компания. Гиннестің рекордтар кітабына енді. Аппарат 125 шақырым сағат болатын шекті жылдамдықпен ұшқан. Жетілдірілген бұл құралдың қозғалтқыштары 1000 аттың күшін береді. Үлкен ұшақтарға орнатылған реактивті қозғалтқыштар бар емес пе? Бұлар да сол, бірақ кішірейтілген үлгісі. Екеуі екі қолға, біреуі адамның арқасына бекітіледі. Ұшу аппараттарымыз қызығушылық тудырып отыр. Әсіресе балалар мен жастар ұмытылмас әсер алады. Олар кино кейіпкерлерін көргендей болды. Менің ойымша, технологияны әлі де дамыта түсу керек. Қарағанды ғалымдары сұйық ортаны басқаруға мүмкіндік беретін жүйе әзірледі. Технология сұйықтықты араластыру процесімен қатар оның температурасы мен қысымын өзгертеді. Суды оттегімен байытады. Бұл тәсіл ғимаратты жылыту технологиясына жаңалық әкелді. Үйді ыстық сумен қамту процесін жетілдірді. Бірақ өнертабыста қолдану аясы кең екенін бірден айту керек. Жоба авторларының пікірінше, мұнай өнімдері сияқты өзге де сұйықтық заттардың қасиетін өзгертуге болады екен. Бакты қажетінше толтыру, су сорғыдан өткен сұйықтықты санау, құбыр ішіндегі қысымды бақылау және тағы басқасы. Бұл қондырғы механик, диспетчер мен қара жұмысшылардан тұратын бірде бір команданың жұмысын жеңілдете түсті. Эту систему можно применить как в быту, то есть для... Бұл жүйені сумен қамту, жылу суды жеткізу сияқты тұрмыстық жағдайда қолдануға болады. Ал өндірісте сұйық ортаны басқару секілді күрделі операцияларды орындайды. Ол мұнай немесе бензин болуы мүмкін. Біз бірқатар жаңа датчик орнаттық, бірақ жұмыс істеу принципі өзгерген жоқ. Принципі останутся те же самые. Бұл жүйені Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттері мен магистранттар әзірледі. Жаңа датчиктер орнатылған соң жаңа көрсеткіштерді бақылау мүмкіндігі туды. Құрастырушылардың айтуынша бәрі қолдану жағдайына байланысты. Әзірге мына үлгі толған бактың ішіндегі сұйықтықтың төгілуін алдын алады. Сұйық зат азайып бара жатса да белгі береді. Герметизация бұзылып қандай да бір ақау анықталған жағдайда автоматика барлық процесті тоқтатады. Интернет браузер орнатылған кез келген құрал арқылы жүйені қашықтан басқаратын мүмкіндік бар. Ол смартфон, планшет немесе ноутбук болуы мүмкін. Бұл кешенді басқару үшін әлемнің кез келген жерінен интернет байланысқа шығу керек. Бағдарлама мәліметтерді саралайды. Қандай да бір құралға түсетін салмақ немесе жұмыс көлемі анықталады. Сөйтіп жүйе ақауды алдын алып сайманға салмақ түсіп кетсе белгі береді. Түптеп келгенде аталған жүйе сұйықтықпен жұмыс істейтін барлық процесті жетілдіруге жол ашады.